Армағай, назарларыңызды арнамыздың жаңалықтар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Жерасты шахтасының тұсында орналасқан кеншілер мазараты жылдан жылға жоғалуда. Отдавал то же самое, что и на фронте отдавали. Шахта считался как бы второй фронт. Ағылшын тілі бірінші сыныптан бастап гуманитарлық пән ретінде оқытылды. Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің ұстаздары мен студенттері су тасқынынан зардап шеккен Көкпекті ауылына көмек көрсетуде. Сондықтан енді міне бір ұжым болып, міне бүгін қолдан келген көмекті жасап жатырмыз. Жерасты шахтасының тұсында орналасқан кеншілер мазараты жылдан жылға жоғалуда. 1945 жылы шахта апатынан қайтыс болған 87 кеншінің жерленген жері бұрындары ескерткіш орнатылып, марқұмдардың туыстарына дұға жасауға мүмкіндік бар еді. Бүгінде сол мазаратқа барар жол болғанымен сиқы қалмаған. 70-ке келген Дмитрий Катковтың әкесі 1945 жылдың 1 мамырында шахтадағы апаттан қаза тапқан. Тәулігіне 4 сағат қана ұйқы көріп, бүгініміз үшін жанталасқан кеншілерге сол кезде құрмет те, мәртебе де берілген еді. Қазір кеншілердің мәйіт қалдықтары жерленген бауырластар моласының бүгінгі жағдайы оның туыстарына ауыр тиіп отыр. Не дұға оқытып, гүл қалдырар бұрышы жоқ. Қария әкемнің жерленген жері көзімнің тірісінде жөнделсе екен деп тілейді. Бұл ескі Горбачев бүгінгі Байжанов шахтасының ортасында орналасқан көрінеді. Ну, конечно, кому не хочется, чтобы могила, ну, как бы, почитание было, как предков. Надо же. Почему? Тем более, он погиб же как. Отдавал то же самое, что и на фронте отдавали же. Шахта считался, как бы, второй фронт. Шахтадан көмір өндіру үшін жанын пида қылған мұнда 87 кеншінің мәйіті бар. Ағайындар моласында сынған ескерткіштердің қалдықтары ғана қалыпты. Қоршалған қорғандары да ұрылардың қолында кеткен. Жұрт бәлкім мазараттың барын мүлдем ұмытып кеткен болу керек десе де, карьерден басылған моланы жөндеуге Дмитрий Катков әкімшілік пен қоғамдық орталықтардан көмек қолдарын созуды өтінуде. Гүлназия Мерханқызы, Олжас Қаппасов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ағылшын тілі 1-ші сыныптан бастап гуманитарлық пән ретінде оқытылмақ. Аталмыш өзгеріс 2015 жылдан бастап жүзеге асатын болады. Білім және ғылым министрлігі жаңадан оқу стандартына 1-ші сыныптан 3 тілді енгізуді жоспарлап отыр. Мемлекеттік тілдің сағаттарын қысқартып, ағылшын тілін алғаш мектеп қатамын аттыған күннен енгізу бүлдіршіндердің психологиясына қалай әсер етпек? Бұл сауалға білім беру саласының мамандарынан жауап алуға тырыстық. Қазақстан Республикасының білім және ғылым вице-министрі Есенғазы Иманғалиев жаңа стандарт оқушыларды өз бетінше ізденуге, қоғамға еркін қарым-қатынас жасауға үйретеді. Бұл бағдарлама арқылы болашақта үш тілді ұрпақ тәрбиелеп шығамыз деген болатын. Бұдан былай бүлдіршіндердің ойыншық ойнауға да қолдары тимейтін сыңайлы. Мектеп табалдырығынан енді аттағандарға жазу пәндерінен үш тілді бірдей игеру қиынға соқпақ. Десе де үлгермей жатқан балалар үшін қосымша сабақтар өткізу ге дайынбыз дейді олар. Дети, конечно, которым трудно, допустим, они нигде не изучали, да? Әрине, үш тілді қатарынан игеріп кету қиынға соқпақ. Үлгере алмайтын оқушылардың ата-аналары да бізге шағымдарын жазуда. Ондай балаларға қосымша сабақтарды өткізуге тура келедім. Осылайша жаңа оқу стандарты бойынша білім алған балалар күнделікті сабақ кестесінен бөлек қосымша сабақтардан да көз ашпайтынға ұқсайды. 2 сағат беріледі аптасына. Жаңағы әдістемелік нұсқауға, осы 2013-2014 оқу жылындағы әдістемелік нұсқауға сай аптасына 2 реттен оқимыз, оқытылады. Бірінші сыныптарда өзге тілді оқыту барысында ұстаздар 2 түрлі тәсілдер қолданбақ. Бірінші жарты жылдықта тек суреттермен, есте қалу әдістерімен сабақ оқытылса, екінші жарты жылдық одан да қиынға түспек. Мұнда оқушылар әріптерді жаза отырып, сөздің дұрыс оқылуына аса назар аударады екен. Жалпы бірінші сыныпта біз қазір Кембридж баспасының Primary Colors деген кітаптарын алып отырмыз. Кітап 2 кітаптан тұрады, Pupils Book және Activity Book. Кітапта енді барлығы қамтылған. Мұғалімға қосымша кітабы бар, флеш-карталары бар, аудио баспасы бар. Оқушылардың алдында ол кітаптардың барлығы бар. Әрі жазамыз, әрі тыңдаймыз, әрі сөйлейміз.
Десекте педагогика ғылымдарының доктора Амина Амарова енгізгелі жатқан оқу жүйесіне қайшы келеді. Айтуынша, үш тілді әліпе оқушылардың сауатты ойлап сөйлеуге үйретпейтіні анық. Қазіргінің өзінде мектептен келе салысымен оқулыққа үңіліп жатқан балалар күннің қалай өткенін білмей қалады. Қалай десекте, ағылшын тілінің сағаттары артқанда, мемлекеттік тілінің сағаттары кеміп қалатынын еске алғанымыз жөн. Айман Сағатай, Хайрат Рашитов, Ернар Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, бізбен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Қарағанды су компаниясы бюджетті қаржыны қалай жұмсады? Өткен жылы қандай жұмыстар жасалды және алдағы уақыттағы жоспарлар қандай? Осындай сұрақтарды анықтау мақсатында қалалық мәслихат депутаттары жылу маусымының аяқталу кезеңінде шаһарымызда сумен жабдықтаушы компанияның бірнеше нысандарын аралап шықты. Такое же количество мы приняли бесхозных сетей, которых уже составляет 100%, где нет ни задвижек, ни колодцев. Халық қалаулары әуелі Қарағанды су компаниясының жалпы жұмысымен танысты. Мекеме қызметкерлері дайындаған слайдта қазына қаржысының қайта жұмсалғаны көрсетілді. Қаламыздың барлық су жүйесі желісінде қайта жаңғырту жұмыстары жүргізілген. Халықты сапалы ауыз сумен қамту үшін сала мамандары жаңа техникамен жабдықталған арнайы бөлмелерде инновациялық технологиямен жұмыс істейді. На сегодняшний день наши специалисты вот выезжали в Ивано-Франковск. Бүгінде біздің мамандар Ресейге барып, ауыз суды хлорсыз тазалау заманауи технологиясын үйреніп қайтты. Американдық технология 100% автоматты түрде жұмыс істейтіндіктен, солай жұмыс істеуді ұйғарып отырмыз. Ішетін су бұлақтыкіндей мөлдір таза болады. Бізде жаңа үйге көшуге бетбұрыс жасап жатырмыз. Қазына қаржысының көпшілігі су айдау бекетіне жұмсалған. Сондықтан да оңтүстік шығыс аудан тұрғындары күндіз-түні үздіксіз күшті ағынмен үйге келіп тұрған суды пайдаланып отыр. Кәсіпорын су құбырларының 37 арнайы техникасын сатып алып, 6 кәріз құбырларын ауыстырдық дейді мекеме басшылығы. 2013 жылы 4 миллиард 174 миллион теңге бөлінген. Бұл қаражат Күлдерек аймағымен Ленин көшесі және Сатировка бекетіндегі су құбырларын қайта жөндеуге жұмсалды. Она в режиме в реальном времени наблюдает все гидравлические режимы по городу. Қарағанды су компаниясының мақтанышы диспетчер бөлмесі орталық ақпараттық жүйе тиісті аймақты айнадағыдай көз алдыңа келеді. Бұл жүйе апатты орындарды белгілі құралдар арқылы дер уақытында көрсетіп, орталыққа хабар түсіреді. Егер жөнделген жерден ақау білінетін болса, қайта жөндеуге жоқ дегенде 120 мың теңге кетуі мүмкін. Сондықтан жаңғырту жұмыстарын жүргізу нәтижесінде аталмыш құралдар қызметкерлердің жұмыстарын жеңілдетіп, қаншама қаражатты үнемдейтін болады. Видно, что предприятие развивается согласно перспективного плана развития. Кәсіпорынның жұмыс істеу үлгісі өркендеп, даму үстінде екені айдан анық көрініп тұр. Мамандар баппен жұмыс істесе де, тұтынушыларға қызмет көрсетуі мойнында екенін ұмытпақ емес. Ең басты міндеттері сапалы сумен тұрғындарды қамтамасыз ету екенін өздері де сезеді.
Кришахтинскийдегі 6-шы торапта ғимарат жөнделіп, құрал жабдықтар ауыстырылған. Өте сезімтал техника әрбір келіп түскен белгіні тиісті жерге жеткізіп тұрады. Аталмыш мекеме халықты сумен жабдықтауда белсенді қызмет атқарып келе жатқанына куә болдық, дейді депутаттар. Сегодня была представлена инвестиционная программа, программа выполнения модернизации предприятия. Біз бұл сапарда инвестициялық және қайта жаңғырту бағдарламаларының жүйелі түрде жүргізіліп жатқанын көріп, кәсіпорынның барлық жұмыстарына риза болып тұрмыз. Апаттық жағдайлар да 50%-ға азайған. Модернизацияға қаражат республикалық, облыстық, қалалық қазынадан және кәсіпорынның өзінен бөлінген. Бізді атқарылған жұмыстар қуантып тұр. Очень хорошее впечатление. Бұл сапарда көңілімізге жақсы ойлар түйіндедік. 2000 жылдарға қарағанда көз жұмыстар істелген. Барлық қызмет жаңа технологиямен атқарылуда. Басқарманың қызметі бақылау жүйесін жүйелі жүзеге асыру. Жай техниканың өзі жаңа үлгіде жұмыс істеуде. Депутаттар сонымен қатар жолы түскен ауладағы қазылған орындарда мердігерлердің жұмысын дұрыс атқармағандығын шолып өтті. Ауладағы шұңқырлар қолмен қазылған, ал көшедегі құбырдан ағып жатқан су жекеменшік мекемелердің жауапсыздығынан туындауда. Халық қалаулыларының ықпалымен жергілікті билік енді қандай мекеменің кінәлі екенін анықтап, келеңсіздіктерді қолға алмақ. Жаңабек Нарып, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, 1-ші Қараған телеарнасы. Ал Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің ұстаздары мен студенттері су тасқынан зардап шеккен Көкпекті ауылына көмек ретінде 2 миллион 300 мың теңгедей қаражат аударды. Бір күннің ішінде жиналған ақшаны айтпағанда қаламыздың жанашырлары зардап шеккен елді мекенге күнделікті өмірге қажетті заттарды да берген көрінеді. Толығырақ тілшіміз тарқатады. Девочки, в один пакет вложим продукты и моющие средства. Так что хватило. Да, для одной семьи. Для одной семьи. Көкпеттіге көмек жеткізу үшін Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің бас корпусының алдында митинг өткізіліп, қол ұшын созған студенттер мен ұстаздардың барлығына алғыс айтылды. Шараға 200-ге жуық адам қатысты. Жапа шеккен азаматтарға арналған заттарды университет ректоры Арстан Газалиев өз қолымен табыстады. Міне бүгін қиын жағдай келіп отыр біздің осы облысымызда тұрып жатқан біраз адамдардың бастарына, сондықтан енді міне бір ұжым болып міне бүгін қолдан келген көмекті жасап жатырмыз. Қарағанды мемлекеттік техникалық университеті атынан 2 миллион 300 мыңнан астам ақшалай көмектен басқа 96 қорап заттар жеткізілген. Олардың арасында тамақ, киім-кешек, сабын, адам қолданысына керек заттардың барлығы бар. Көкпектілерге студенттер мен ұстаздардан бөлек оқу орнынан осыдан 50 жыл бұрын түлеп ұшқандар да жәрдем көрсеткен көрінеді. Действующие сотрудники и студенты, а студенты, которые около полувека назад закончили обучение в нашем вузе, это сокурсники главы государства. Көкпетті ауылына көмектесу осымен тоқталып қалмайды. Бұл ұйымдастырушылардың сөзі. Ауыл тұрғындарына жан жақтан Шығыс Қазақстан облысымен Жанарқа ауданынан көмек әкелінбек. Талғат Қалиұлы, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімшілігінде аймақ басшысының қатысуымен индустриалдық инновациялық даму бағдарламасын іске асыру жөніндегі үйлестіру кеңесінің кезекті отырысы өткізілді. Жиын барысында тың жобалар ұсынылып, кеңес мүшелері қолдау көрсетті. Оның ішінде өңірімізді өркендетіп, шағын қалаларды дамыту жөнінде бірнеше мәселелер қарастырылды. Бизнестің жол картасы бағдарламасымен субсидиялық несиелеуге ұсынылған жобаларда өлкеміздің даму жолы ескеріліп, халықтың сұранысын қанағаттандыру қажет. Облыс әкімі Бауыржан Әбдішев алқалы жиындағы талқыланатын тың ұсыныстарды өзі таныстырып өтті. Атап айтқанда Жезқазғандағы Қазақмыс компаниясының қырамысты концентратты гидрометаллургиялық жолмен қайта өңдеу, Саран қаласында Матюхин жеке кәсіпкерлігінің құрылыс материалдарын өндіру, Бұқаржау ауданындағы автодор сервис ЕНС кәсіпорнының ұсақтасты асфальт бетон зауытын салу бағдарламалары ұсынылды. 2015 жылдан бастап жүзеге асырылатын асфальт бетон зауытының құны 285 миллион болса, жылына 185 мың тоннадай өнім өндірмек. Отандық өнім әрі арзан, әрі сапалы көрсеткішке ие, дейді кәсіпорын басшысы. Сақтастық мастикалық асфальта бетон дейді. Бұл біріншіден бұның бетіне су тұрмайды, су қабаттары. Асфальттың бетіне су тұрады, одан көктайғақ болады ғой. Бұл жерде көктайғақ та болмайды. Төзімділік жағынан өте жоғары.
үйлестіру кеңес мүшелерінің назарын аударған ерекше тың дүниелердің бірі Евразия Инвест ЛТД компаниясы ұсынған бие сүтінен құрғақ ұнтақ өндіру зауытын салу қажеттігі бірауыздан қолдау тапты. Қазақ тағамтану академиясының президенті академик ғалым Төрегелді Шарманов та кәсіпорын өніміне қызығушылық танытып, дәруменге өте бай таптырмас дәрілік препарат дайындауға болатындығын тілге тиек етті. Хумус – это обогащенный, еще способствует очень важным, необходимым для организма даже вплоть до спиртового образования. Опять-таки, ни один другой продукт не позволяет. Компания өнімі шұрайлы өлкеде еркін жайылған жылқының сүтінен өңделетіндіктен шетелдікінен әлде қайда құнарлы препараттар жасалады. Жобаның жалпы құны 831 миллион теңгені құрай. Келер жылы 10 құрғақ ұнтау өндіріледі деп жоспарлануда. Инновациялық жобаны жүзеге асыруда немістердің технологиясы мен техникасы пайдаланылады. Зауыт Осакаров ауданының Дальний ауылында салынбақшы. Әрине, біз сүт ұнтағы бұл жалпы негізгі өнім болып саналады. Онымен қоса біз жай қымыз түрінде, яғни сұйықты қымыз түрінде оның үстінен жылқы етін өндіреміз. Президент айтып кетті, осы жобаның ғылыми түрде қолдау ретінде осы Қазақстан Республикасының фармацевтика өндірісіне осыны пайдалануға мүмкіншілік бар. Отырыс соңында аймақ басшысы Бауыржан Әбдішев сала мамандарына мақұлданған жобалардың құжаттары тиісті орындарға тапсырылуын талап етті. Сонымен бірге орта және шағын бизнес өкілдерін топ менеджментке баулу оқыту жайында өтініштерді аймақтық даму министрлігіне жіберу тапсырды. Жаңабек Нарып, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Иә, құрамында ең көп дәрумені бар бие сүтін өңдеп шығару жобасымен Қарағандыға келген Төрегелді Шармановтың өзін тәрбиелеп ұшырған қара шаңырақ Қарағанды мемлекеттік медициналық университетіне келіп, әріптестерімен қауышуы заңды. Оқу ордасының ұжымы академикті қуана қарсы алып, құнды пікірлерімен бөлісті. Сегодня в нашем университете замечательный день. Мы приветствуем их в стенах Альма-Матер нашего выпускника, выдающегося ученого, известного общественного деятеля, организатора науки Төрегелді Шармановича Шарманова. Төрегелді Шарманов Қарағанды мемлекеттік медицина университетінің ең алғашқы түлектерінің бірі. Академик арада 60 жыл өтсе де бір ғимаратта оқыған 89 студент пен Ленинград, Мәскеу, Алматыдан келген оқытушыларын өмірінің қызықты бөлігі деп есіне алды. 84-тің төріне шыққан қария ол кезеңдегі оқу орнымен бүгінгісін салыстыру қиын дейді. Шеңбері кеңіп білім сапасы артқан университетті бір сәт естен шығару мүмкін емес деген ғалым оның ізденіс пен еңбек үстінде екенін мақтанышпен айтады. Бұл жатсам, тұрсам, өмірімдегі кәдуілгі естен кетпейтін енді бірінші менің өмірді дәрігер болып, осы арада қанат жайып тұрған осы университеттің арқасы. Дүниеде танымал болған осы университеттің арқасы. Сондықтан да бұл университетке мен қай жағдаймен келмейін, бірақ осында ат басын бұру ол табиғи жай. Ұлытау өңірі тумасының бүгінде екі баласынан үш немере сүйіп отырған жайы бар. Қарияның жасын айтпағанда әлі де спортпен шұғылданып, ғылыми жобаларды жүзеге асырып келеді. Соның бірі бие сүті. 2017 жылғы экспоға шығаруға Қазақстанның брендіне айналдыру үшін профессор бие сүтін шығару зауытын іске қостыруға атсалысып жүр. Бұл жобаға университеттің де қосар үлесі шексіз дейді ол. Ал пір тұтушы ізбасарлары болса, Төрегелді Шармановтың әр ісін қолдауға дайындығын жеткізді. Енді Төрегелді Шармановтың бие сүтінен жасалған қымыз туралы проектісі біздерді өте қуантып тұр. Енді ол кісі біздерді ұмытпай біздің университетімізге келіп біздерге таныстырғандығы. Және мен ол кісіні 7-ші сынымнан бері білемін. Ол кісінің жаңағы ғылыми жұмыстары, жаңағы ол кісінің жаңағы жеткен жетістіктері біздер үшін мүлкеде үлгі болатын дәрежеде. Келешекте біздер жаңағы қазақтың жастары болашақта сондай биік шыңдардан көрінеміз деген үміттемін. Шармановтың айтуынша, Қарағанды мемлекеттік медицина университетінің бүгінгі таңда биіктерден көрінуі ұжымның тынымсыз ізденісі мен толағай еңбегінің нәтижесі. Расымен де сол баяғы 89 студент саны бүгінде 10 есеге көбейді десек қателеспеспіз. Ал қара шаңырақтың түлектері болса, еліміздің түкпір-түкпірінде шет елдерде халыққа адал қызмет көрсетуде. Гүлназия Мирханқызы, Айдын Жахан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандының Евней Арыстанұлы Бөкетов атындағы университетінде әлеуметтік жұмыс мамандығында оқитын студенттер арасында 6-шы республикалық пәнаралық олимпиада өткізілуде. Еліміздің 8 жоғарғы оқу орындарын басын қосқан шара елбасымыздың Қазақстан жолы 2050 бағдарламасы аясында жүзеге асып отыр.
Әлеуметтік жұмыс мамандары арасындағы олимпиадаға Астана, Алматы, Шымкент қалаларының студенттері қатысуға ниет білдірді. Екі күнге созылған жарыс жастардың біліктілігін арттыру мақсатында өткізілуде. Бұдан бөлек оқытушылардың тәжірибе алмасуларына да мүмкіндік туғызбақ дейді ұйымдастырушылар. Осы 8 команда бүгін өзінің білімдерін көрсетеді, өздерінің тәжірибелерімен бөліседі, ғылыми проектілерін әкеліп отыр жақсы-жақсы. Сол осы пәндік олимпиададан студенттер әртүрлі тәжірибе алуға мүмкін. Бүгінгі таңда жастарымыздың білім алуына мүмкіндік жан-жақты қарастырылған. Ал оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің аға оқытушысы олимпиаданың қатысушыларға берер нәтижесі боларына сенімді. Ерболат Төлеу бұл олимпиадаға өзімен бірге 4 шәкіртін алып келген. Жылда бұл дәстүрлі олимпиада өз нәтижесін беруде. Біз Қазақстан мемлекеттік университетінің команда алып келдік. Командамыздың дайындығы жаман емес, бірақ енді бүгінгі олимпиада барысында 2 күн бойы өтеді. 6-шы республикалық жарысқа қатысушылардың әрқайсысы өз жоғары оқу орындарының белсенділері көрінеді. Үміткерлер бұл шара білім көрсетумен қатар қарсыластарын сыйлау және жаңа достар табуға мүмкіндік береді дейді. Өз кезегінде шаһарымыздың Қарағанды мемлекеттік университетінің атынан шыққан студенттер қонақтарға сайыста сәттілік тілеуді ұмытпады. Развиваться в направлении, в своем профессиональном направлении. Олимпиада проходит сейчас в данный момент на очень высоком уровне. Все команды представлены в очень сильных составах, и мы тоже. Жыл сайын республика көлемінде өткізілетін әлеуметтік жұмыс пәнаралық олимпиадасының биылғы кезегі өз мәресіне жетті. Жастарға көрсететін осындай жарыстар болашақ ұрпақтың сауатты болуына кепіл болары сөзсіз. Мақсат Бисенаев, Айдын Жақан, Ерін Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 1-ші Қарағанды телеарнасының тілшілері дайындаған жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше, ағайын.